Қадірлігін құрметті ағайын, құрметті әріптестер, құрметті Бақытжан Қадырұлы, құрметті Марат Қалметқазыұлы, құрметті әріптестер, бүгін қасиетті амал күніне бәріңізді құттықтауға рұқсат етіңіздер. Маңғыстау облысы терең тарихы бар. Еліміздің бүгін алғаш болып тәуелсіздігін туып желбіреп жатса, сөз жоқ, бұл жерде осындай қасиетті өлкенің үлкен үлесі бар, ешкім жоққа шығара алмайды. Осындай үлкен тойдың басында мен сіздерге елбасының үлкен сенімінің арқасына Қазақстанның президенті Нұрсұлтан Әбішұлы осындай үлкен сенім білдіріп өздеріңіздің ордаларыңызға жіберіп отыр. Сондай үлкен сенімді ақтаймыз, сіздермен бірге боламыз деген осындай үлкен оймен жаңағы осы депутаттармен біраз ойласып сөз сөйлеген кезде ойымызды ортаға салдық. Сондай үлкен жұмыстарды тәуелсіздігін нығайтуға бағытталған халықтың әлеуметтік облыстық экономикалық сұрақтарын шешуге бағытталған жұмыстарды бірге шешеміз деген уәдемізді айтуға рұқсат етіңіздер. Елбасының үлкен сенімін осы жерде қолдаған жаңа депутаттарға рахметімізді білдіріп отырмыз. Тағы да осы рахметімізді айтуға рұқсат етіңіздер. Егер десеңіздер, елдің арасында, халықтың арасында тікелей атсалысып бірге жүрген азаматтар көрсеңізсіз. Осы жердегі азаматтарымды біраз жақсы білемін, сондықтан бірге қолдық, бірге жұмыс жасайтынына кәміл сенеміз. Бақытжан Әбдірұлы жаңа біраз мінездеме беріп, ойыңызды ортаға салып, бізге сенім білдіріп отырсыз, сол сенімімізді осы ақтап, азаматтармен бірге жұмыс жасаймыз деген ойымды тағы да айтуға рұқсат етіңіздер. Амандықта болайық, жақсылықта болайық. Келе жатқан наурыз үлкен тойымыз құтты болсын, еліміз аман болсын. Рахмет көп.